Сәлем баршаңызға! Қалайсыңдар? Сіздерге мынандай волшебствоны көрсетейін ба? Мынау, короче, Пиндоштан алған андай помадка, иә. Помадка, краска, андай шашты, ағарған шаштарды моментально кәдімгідей қап қара қылып тастайды. Сол вообще ойымда жоқ, қашан алдым мен мынаны, жарты жыл болған болар алғаныма. Соны дейтін қызым айтады: «Кеше шашым бәрі жаман болып ағарып кеткен ғой, құрсын, мама, мынаны не үшін алдың енді?» – дейді. Соны бір мезетте шашым бәрі ағарып кеткен жерлерін бәріне жақсақ, анау дейтін, мә, кәдімгі моментально көзінің алдында қап қара қылып жіберді ғой шаштың бәрін. Керім зат екен мынау бар ғой. Ана несінде, рекламасында қытайлар өздері өлтіріп көрсетіп жатыр ғой, соған қызығып кетіп алып едім ғой өзімше. Мә, кәдімгі действительно бар ғой, ана шашымның бәрін, ағарып кеткен жерлеріне бәріне жағып еді, сразу анау жақпай жатып уже қап қара болып жатыр да. Керім зат екен, в общем, алуға стоит. Сосын бір жағынан қорықтым, құрсын, мына дейтін андай аллергия бірдеңе бермей ме екен деп. Жоқ, бәрі нормально, ештеңе де болған жоқ. Шашым дейтін күшті болып қап қара қалды. Әсіресе ана тойға, қонаққа, бір жерге барайын деп жатқанда керім зат екен, күшті, маған ұнап қалды. В общем, Пиндоштан бергеніме өкінген жоқпын, алуға стоит екен.